Onun en jaksısı özüne de toyga келип отурган элге de ұят келтірмейтін асабас ол ең жақсы асаба деп мен өзім ойлаймын. Сондықтан да мына қоғамда болып жатқан мәселелердің алдын алу үшін, соларды қайталамау үшін, сондай келеңсіз оқиғаларға өзіміз де түсіп қалмау үшін бір ақылдасып алайық, ой қорытайық, пікір алмасайық деп жиналып отырған жиын біздікі. Есе кеткен ауылға есе қазаншы, ескі мешітке көкө қазаншы дегендей кім болса сол біздің қазақтың тойына келіп ойына келген істейтін нәрсе емес қой, қазақтың тойы деген бір тәрбиеміздің бесігі, мәдениетіміздің ошағы болғаннан кейін соны түзеп алайық деп келіп отырмыз. Енді бүгінгі күн тәртібіндегі талқылайтын мәселелерімізге мен біртіндеп жайлап көше берейін. Құдай қаласа. Бейәдеп сөйлеу мәселесі. Тойларда бейәдеп сөйлеу мәселесін көрушілер, енді кім екенін айтпай қояйын, оны YouTube-тан да көрдіңдер. Өткенде ана қыз бен жігітті билетіп атқан кезде біреуге подарка деп 5000 теңге берсе, "Братан, 2000 қоссаңшы, гостиница 7000-нан ғой" дейді да. Сол тойда айтылатын сөз бе мысалға? Ол сөз үшін ана жігітті сұрақ жауапсыз атып тастайды ғой, болады. Ол біреудің ойырды отқан қарындасы, біреудің қызы, біреудің әпкесі деген секілді. Апа, қанша балаңыз бар? 13 құрсақ көтердіңіз бе? Шошқа құсап туа берсіз ғой деген адамдарды естідік мысалға. Құдай сақтасын. Бала туғаннан басқа не жұмыспен айналыстыңыз дейді. Ол үлкен кісілердің не шаруаң бар сенің қанша бала туғанында? Сондай нәрселерге кішкене абай болсақ. Апамыздың белі түзу екен, жүрісі қызық екен деп бір айтам деп таяқ жеген тамадаларды танимын. Бел кішкене бүйтіп қалған, енді жас келген деген адам несі болады ғой. Тура сол сияқты. Сосын ана беташарда танитын бар, танымайтын бар, 2 рет сал, 5 рет сал, 10 рет сал деп елден ақша сұрап бір мәдени қайыршы болғанды қою керек, соны қоятын уақыт жетті деп ойлаймын. Өткенде бір жігіттер келді, мен атын атап олардың несін түкпей қояйын. Сол жігіттерге мен айтайын деп едім, сол тойда ұзақ болмады, кетіп қалды. Сол айтайын дегенім, сен өзің таксовать етіп көрдің бе мысалға? Мен таксовать етіп көрген, мына осы отырған жігіттердің бәрі пандемия кезінде таксовать етіп көрген шығар деп ойлаймын. 10,000 теңге табу үшін бір түн жүресің. Мысалға бір түн жүресің. Ал енді ана жерге келіп отырған кісілердің арасында да таксистер бар, зарплатқа күні қарап отырған адамдар бар. Ол бір салған ақшасының өзіне кәдімгідей ол материальный удар болуы мүмкін кейбіреулерге. Енді ол танитын жездең болса, нағашың болса, қалжыңдасып әзілдесіп айта беруге болатын шығар, бірақ та мына барып жүрген тойларымызда жігіттер, мына бет ашып жүрген жігіттер әсіресе сондай көпшілікті қинамау жағына кішкене назар салсақ дұрыс болатын еді. Үлкен кісілер аталарымызға, апаларымызға, аналарымызға бір сіз деп сөйлеу оларға мүмкіндігінше көп жерден көріп қалып жүрміз, сен деп сөйлейтіндер бар. Тіпті шал деп айтатындар, баяғыда шалдар ренжитін. Шал десең шалқаңнан түстеп өзіңді кәдімгідей бір жерге апаратын. Кемпір деген сөздің де өзінің мағынасын білесіңдер, оны мен мағынасын шағып айтып жатпай қояйын. Тіпті жайшылықта сөз қолданысқа қоспай қойғанда жақсы. Аналар, кейу аналар деген секілді неше түрлі синоним сөздер көп қой, қазақтың тілі бай. Солардың бәрін ұмытпай, соларға құрметпен қарау жағын баса назарда ұстаса екен деп ойлаймын осындағы жігіттер. Ана бір оқиғаны айта кеткім келеді осы жерде. Кезінде мына қай елде екен, руға жүзге бөліп жатпай қояйын, қазақта бір үлкен ас болыпты ғой. Енді ас болған жерде бәйге бар, көкпар бар дегендей мыңдаған жүздеген жылқы бәйгеге қосылып екі ат оқ бойы озып кетті бәрінен. Біреуінің біреуінен ауыздығыған озып баратыр дейді. Енді қалып баратқан қанша дегенмен намысқа тырысады ғой. Қанша қамшылап қанша сабаласа да озбайды дейді ана алдындағысынан. Сөйтіп кейіннен сұрастырса екеуі бір енеден туған төл екен ғой, екеуі бір ененің құлындары екен. Алдыға жіберіп келе жатқаны артындағысы сол інісі екен ғой, кейін туған. Бұл енді адамзат түгілі малдың өзінде үлкенді құрметтеу деген ұғым бар. Біз жылқы мінезді қазақпыз дейміз, сондықтан да ол аға сыйлау, алдындағы үлкен сыйлау, әке сыйлау, ана сыйлау деген жылқы мінезді қазақтың бойында болу керек. Қазақтың әзіл деген сөзі бар, әжуа деген сөз бар. Сол екеуінің бір ара жігін ажыратып алу керек бізге. Енді үлкен кісілермен қалжыңдаспа деп айтпаймын, әрине той болғаннан кейін ол жерде әзіл болу керек, қалжың болу керек. Ол елдер көңіл көтеремін деп келетін жер әзілдесу керек. Әзілің жарасса не дейді? Атаңмен ойна дейді. Атаңмен ойна деген кезде әзілдесіп ойна деп тұр ол жерде. Әзіл деген нәрсе ешкімнің көңіліне келмейтін, ешкімнің намысына тимейтін нәрсе ғой. Әжуа деген ол прикол, біздің сөзімен айтып жүргенде прикол ол біреудің үстінен жасалатын нәрсе. Біреудің үстінен жасайтындай ол жерде тойдағы келген халыққа күлетіндей сенде құқық жоқ. Сен шындап келген кезде ол жерде жүрген бір қызметшісің ғой, жұмысшысың. Ал енді ол оның үстіне жастармен өзіңнің тең құрбыңмен болса ештеңе емес, үлкен кісілермен қалжыңдасып әзілдесіп олардың үстінен күлу ол үлкен қателік деп мен өзім санаймын. Оны қазір олай емес дейсіңдер, басқалай айтасыңдар. Тойдағы киіну мәселесі бізге енді басқа елдердің де салт дәстүрін өзімізге алған дұрыс па деп ойлаймын. Әсіресе мына Маңғыстау, Ақтөбе жақта тойда болған жігіттер болатын болса біледі, ол жақтың келіндері көзге ұрып тұрады. Сол үйдің келіндері, сол әулеттің келіндері ұзын ұзын камзолын киіп бастарына орамалды. Мүмкін соны біздің тойдың иелеріне айту керек шығар. Сол әулеттің келіні көзге көрініп тұратындай осы нәрсені тойымызға сіңістіріп жалпы қазаққа ортақ бір дәстүр сияқты қалыптастырып жіберсек керемет болатын еді деп ойлаймын. Тойға келіп отқан қызы қайсы, қатыны қайсы келе әзірдемей қаласың ғой. Енені жау көрсету деген нәрсе бар ғой бізде. Енені жау көрсету, келінге сиырдың жауы, кене дегеннің жауы ене деген сияқты нәрселерді қазірден бастап миына сіңіресің, ол соны қабылдайды.
Ол соң қабылдайды да, ертең өмір бақи, мә, мынау менің жауым екен ғой, мен оның дұшпаным екен ғой деп, араздық деген нәрсеге бір тамыстық болып қалмайық жігіттер. Мүмкін болса, енелердің артықшылығын айта жүргеніміз дұрыс. Қазақта енелердің, келіндердің атымен аталған рулар, елдер аз емес қой. Соларды мүмкін үлгіге келтіріп, солардың татулығын Абайдың шешесі, Құданбайдың шешесінің арасындағы татулықтарды мүмкін үлгіге